Ақтөбе облысында тұрғындар өз ауылдарын кен орнына айналдырмауды сұрайды. Жер қойнауын пайдаланушылар облыс орталығынан 35 шақырым жерде орналасқан Шәмші Қалдаяқов атындағы ауылдың жанынан мұнай іздеуге ниетті. Бірақ жергілікті тұрғындар бұған наразы. Өйткені бұл зиянды және түк пайда келмейді дейді. Екі тараптың уәжін Айдос Мәлігіл айтады. А кто придет после вас? Кто? Китайцы придут, американцы придут. А что они будут творить уже? Вот самое главное, чтобы вас не допустить туда. Чтобы вы вообще не знали, что там под землей. Шәмші Қалдаяқов атындағы ауылдың тұрғындары қара алтын өндіру туралы естігісі де келмейді. Бұл жоба жөнінде тұрғындарға тамыз айында ескертіліпті. Бірақ ауыл тұрғындары мұнай барлау айналадағы барлық тіршілікті жояды деп алаңдайды. Ал Қарғалы ауданы табиғаты шұрайлы аймақтағы ең көрікті жерлердің бірі. Адамдар мұндай табиғи ресурстарды қара алтын үшін пайдаланудан үзілді-кесілді бас тартты. Бұл қарапайым халық үшін жақсы нәрсемен аяқталмайды. Бізге қандай да бір дивидендтер төленбейді. Мен өзім бұл жақсылық әкелет деп ойламаймын. Өткен ғасырдың ортасында осы ауылда геологиялық барлау жұмыстары жүргізіліп, мұнай сол кезде табылыпты. Бірақ қорлар өнеркәсіптік игеру үшін жеткіліксіз болған. Сондықтан ұңғымалар сақталыпты. Енді геологтар жер қойнауында қанша мұнай бар екенін қайта тексергісі келеді. Бірақ екінші рет жергілікті тұрғындар келісімін бермек емес. Біз ұсынатын нәрсе бұл өте жақсы, барлығына тиімді. Сондықтан менің ойымша осы жолы бәрі дұрыс болады. Бізде мемлекет алдында міндеттеме бар. Біз оны орындауымыз керек. Халықтың даусы ескеріледі, халық қарсы болғасын, енді олар келісім ала алмай отыр ары қарай. Шенеуніктер бұл екі жақты кездесудің соңы емес дейді. Олардың айтуынша, тыңдаулар бірнеше рет өткізілуі мүмкін, бірақ тұрғындар қанша кездесу келісу болса да ымыраға келмейміз деп отыр. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан.